Салық қай кезде қанша сомадан ұсталады? Көпшілікті көптен бері мазалап жүрген сұраққа бүгін қаржы министрлігі жауап берді. Салық мобильді аударымдардың барлығына салынбайды, тек жеке кәсіпкерлердің транзакциялары бақылауға алынады, дейді вице-министр Ержан Біржанов. Ата-анасынан, бауырынан, әпкесінен яки қайырымдылық мақсатта жасалған аударымдар болуы мүмкін. Яғни жеке мақсаттағы аударымдар тексерілмейді. Біз жалпыға бірдей декларациялау жүйесіне енген жеке кәсіпкерлердің деректерін алуымыз керек. Яғни егер кәсіпкерге 3 ай қатарынан әртүрлі адамнан 100 мобильді аударым түссе, және бұл сома 255 мың теңгеден асса, онда кәсіп иелері бақылауға алынады. Осы нақты 3 талап толық сәйкес келуі керек. Бұл мәжбүрлі шара, дейді сенаторлар алдында есеп берген вице-министр. Себебі былтыр мобильді аударымдардың көлемі 80 триллион теңгені құрап, еліміздегі сауда айналымының негізгі бөлігін құраған. Сондай-ақ 2023 жылдың бірінші жарты жылдығы бойынша жеке кәсіпкерлердің 70%-ға жуығы тапқан табысын жасырған. Бюджет бүйірін толтыру мәселесі қаржыгерлерді ғана емес, сенаторларды да алаңдатып жүр екен. Әділетті болу керек қой. Сізбен бірге екі үйдің артысында екі сауда нүктесін жұмыс жасап атырмыз. Сіз өзіңіз кассалық аппаратты қойып төлеп атсыз. Сіздің затыңыз толық өтпейді. Қасымша көрші сауда сатық жүргізеді. Оның кәсіпкерліктің мысалы құжаты болғанымен жаңаға қосымшаға арқылы мобильді аударады да, негізгі оның саудасы мен сіздің саудасыңыз бір үйде бір деңгейде жүргенмен ол негізі салық базасына кетеді.